Ассаламу алейкум, ойы озат, арманы асқақ, қазақ елі. Күн нұрлы болсын, көзі қарақты көрермен, Қызылорда телеарнасының тікелей эфирінде жан жадыратар жаңалық пен танымдық ақпарлар ұсынатын жаңа күн бағдарламасы. Бүгін қаңтар айының 26-шы жаңасы аптаның қасиетті күні жұмада тілеген тілектермен жасаған амалдар қабыл мұратымыз асыл болсын. Бүгінгі бағдарлама тізгіншілері мен Әзиз Сейдалы және әріптесім Жұлдыз Пірмағанбет. Бастау алған бүгінгі күндеріңіз соңынан болсын, көңіл көтеріңкі, жүздеріңіз жайдар жүрсін деген жылы лебізімізбен жолдай отырып, біз тікелей эфирдегі бағдарламамызды бастаймыз. Алдымен қаңтардың 26-шы жұлдызында орын алып, тарих қойнауында жатталып қалған елеулі оқиғалармен таныс болайық. Назарларыңызда күндерік айдары. Бүгін Үндістан Республикасының мемлекеттік мейрамы Республика күні. Үндістан оңтүстік Азияда орналасқан мемлекет. Астанасы Нью-Дели. Ақша бірлігі үнді рупия. Қазақстан Республикасы мен Үндістан арасындағы дипломатиялық қарым-қатынас 1992 жылы орнатылды. 1981 жылы 26 қаңтарда Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрының жаңа ғимаратының ашылу салтанаты өтті. Ал 1992 жылы Мәскеуде Қазақстан Республикасы мен Жапония арасында дипломатиялық қарым-қатынас орнату туралы хатқа қол қойылды. 2008 жылдың дәл осы күні Екібастұздағы Богатырь Аксес көмір жауапкершілігі шектеулі серіктестігі көмір кәсіпорнында техникалық қызмет көрсететін пит-стоп жаңа пункті пайдалануға берілді. Пит-стоп кешенінің алып жатқан жер ауданы 1,5 гектардан асады. Онда бір мезгілде 4 үлкен жүк таситын автомобиль алдын ала тексеріліп, жөндеуден өтеді. 2010 жылы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті жанынан қауіпсіздік және ынтымақтастық мәселелері жөніндегі институт құрылды. Құрметті өнерсүйер қауым, сіздерді 29 қаңтар күні сағат 18:30-да облыстық Нартай Бегежанов атындағы Қазақ музыкалық драма театрында өтетін ұлт руханиятын ұлықтап, бабадан қалған текті өнер, жыраулық дәстүрді жаңғырту, сондай-ақ өскелең ұрпаққа тағылымды тәрбие беруді мұрат еткен жыр керуен тележобасының гала-концертін тамашалауға шақырамыз. 2008 жылдан бері дәстүрлі түрде ұйымдастырылып келе жатқан төл жобамызға биыл 10 жыл толып отыр. Осы уақыт аралығында облысы Қызылорда телеарнасы ерекше мақам сазымен талайды тамсандырған бабалар мұрасын насихаттап, өнер өлкесінде өзіндік өрнегімен дараланған көптеген жырауларды бәйгеге қосты. Керуен тартқан көштің үзілмеуіне үздіксіз атсалысып, жыр сүйер қауымның қошеметіне бөленді. 10 жылдық мерейтойымызға орай ұйымдастырғалы отырған саналы сәулелендірілудің мазмұнды кештен қалыс қалмаңыздар. Кеш тегін, кіру тегін, сондықтан да баршаңызды шақырамыз. Кеш қонағы Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, белгілі әнші Өмірқұл Айниязов. Ал қазір бағдарламамызды бүгінгі күнге арналған астрологтар болжамы жалғайды. Бүгін астрологтар жұлдыз белгілеріне қандай болжамдар жасаған екен, бірге білейік. Тоқты. Осы аптада бала кезіңізден ойда жүрген биік мақсатыңыздың шыңына шығып, өміріңіздің соңына дейін өзіңізді іштей мақтан тұтарлық істіндірасыз. Торпақ. Бойыңызды басқан жалқаулықтан арылсаңыз, ойда жүрген саңсыз идеяны жүзеге асырасыз, тек сәтті уақытты күтіп жүрмей, дәл қазір бастап кетіңіз. Егіздер. Арманнан мақсатқа қарай бір қадам бассаңыз, бәрі де ойдағыдай болады. Ойыңызда не барын, қай кезде де мәселенің мән-жайын ашық айтыңыз. Шаян, бұл аптада да аса әрі істі қолға аласыз, әрі ол өміріңізге зор өзгеріс енгізер сәтті бастама болмақ. Арыстан, осыған дейін қол жеткізген оңай олжаңыз салмақ түсірер сәт туды. Жасымаңыз, берілмеңіз, байбалам салмаңыз, аса ұстамдылық, сабырлық танытыңыз. Бекеш, үзіліс есіңізді қағып тұр, оны кіргізесіз бе, жоқ па, өз қызырыңызда барлығын жеке өзіңіз шешуге тура келеді. Таразы, өзгелердің көзқарасынан шын қызығушылық пен бос әурені ажырата біліңіз, өмірлік естен кетпес саяхат осы аптада болуы ықтимал. Саршаян, сізді үнемі бір тылсым күш қолдап, қорғап тұрғандай болады. Бір істі ойға алдым дегенше, орындадым дей беріңіз, алға қойған мақсатыңыздан да биік деңгейге жететін мүмкіндігіңіз бар.
Мерген, сіз көптеген маңызды істерге, директерге көңіл бөлмейсіз, барлығына жеңіл қарайсыз. Сондықтан соңында бармақ тістеп қалуыңыз мүмкін. Қателіктеріңізден сабақ ала біліңіз. Тауешкі, спортпен айналысып, денеге физикалық күш түсіріп, сырт келбетіңізді қалыпқа келтіруге қолайлы кезең. Шығармашылық шабытыңызға еріп беріп, қалыптан тыс әрекеттерге барасыз, ол сізге сәттілік сыйлайды. Соғыйғыш, сіздің әр ісіңізді романтикалық әрекеттеуге келмейді, бірақ орындалған жағдайларда сіздің үлесіңіз қаншалықты мол екенін барлығы біледі. Балықтар, айналаңыздағылар әдейі жаныңызға тию үшін барлығын қасақана істейтіндей көрінуі мүмкін, жаман ойларға берілмей, сабырлы болыңыз. Тікелей эфирде ақпаратты танымдық жаңа күн бағдарламасы. Ауа райы мәліметтерімен таныстырып өтейік, синоптиктердің болжауынша бүгін өңірімізде ауа температурасы күндіз 19 градус нөлден төмен, ал кешқұрым 24 градус суықтықты көрсетеді. Бүгінде еліміздің басым бөлігінде антициклонның әсерінен ауа температурасы 30-35 градусқа дейін төмендеп, желдің жылдамдығы күшейді. Ауа райының күрт суып кетуіне байланысты еліміздің барлық мектептеріндегі 1-ші және 7-ші сынып оқушылары сабақтан босатылды. Сондай-ақ колледждер мен жоғары оқу орындарындағы сабақ уақыты да қысқартылды. Аязға байланысты еліміздің әрбір 2-ші қалааралық жолдары жабылды. Ал ауа райының қолайсыздығының салдарынан республикамыз бойынша 200-ден астам тұрғынды үсік шалып, дәрігер көмегіне жүгінсе 317 жол көлік апаты орын алған. Қазгидрометтің хабарлауынша, атмосфералық фронттардың өтуіне байланысты еліміздің басым бөлігінде суық ауа райы 2 ақпанға дейін сақталады. Облыстық төтенше жағдайлар қызметі қауіпсіздік шараларына мұқият болып, жақын күндері алыс жолға шығудан бас тарту керектігін ескертеді. Осы орайда біз сәлден соң қыс мезгіліндегі қауіпсіздік ережелері турасында тиісті сала мамандарымен сұхбаттасатын боламыз. Ал қазір арнада SM Ән, бізбен бірге болыңыздар. Жанама
Қадірменді көрермендер, бағдарлама меймандары төрімізге келіп жайғасты. Таныс болыңыздар. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті төтенше жағдайлардың алдын алу бөлімінің аға инженері Тимур Еркебаев және қалалық нөмірі бірінші емхананың травматолог дәрігері Махмут Байқадамов. Меймандарымызға қояр сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Тікелей эфирдегі нөміріміз 27-90-20, қала коды 72-42. Бағдарлама төріне қош келдіңіздер. Енді бүгінде еліміздің бірнеше аймағында және өңірімізде ауа температура күрт төмендеп отыр. Осы жағдайға байланысты бүгін енді өңіріміз осындай жағдайларға тасынақтай дайын ба? Төрше жағдай бар. Әрине дайын. Қазіргі таңда қыс мезгілі ауа райының қолайсыздығына байланысты барлық азаматтық қорғау қызметтері тәулік бойы қызмет етеді, үзіліссіз қызмет етеді. Мынау енді елімізде болып жатқан антициклонның әсерінен ауа райының төмендеуі енді 2 ақпанға дейін сақталады деп отыр Қазгидрометтің хабарлауынша. Жалпы енді осы қытымыр қыстың ызғарлы күндеріндегі бір сақтық шараларын біз тамашалап отырған көрермендерімізге де бір айтып отырсаңыз. Бұл жерде тұрғындардың қарапайым ережелерді есте сақтаған жөн. Атап айтқанда жылы киім киюіне, далада аязды күндері далада көп жүрмеуіне және уақыттың көп бөлігін тұрғын үйлерде, қызметтік бөлмелерде, қызметтік ғимараттарда өткізген жөн деп кеңес береміз. Сонымен қатар алыс сапарларға шықпау жөн деп кеңес береміз. Жалпы енді бүгінде антициклонның әсерінен республикамыз бойынша 200 адамды үсік шалған. Енді бүгінде тағы мәлімет түсті, бір адамды үсік шалды деген. Енді Махмут аға, қалалық нөмір бірінші емханаға қанша адам жүгінеді осындай мезгілде? Қазіргі таңға біздің қалалық емхана бойынша үсік шалып бақа келген жоқ ешкімде. Аяқ қолы мұғана құлағы үсіп ешкім келген жоқ. Енді үсік шалудың енді ал себептері жаңа айтып жатыр ғой. Мына тар киім кию, салқын жерде ұзақ жүру, және сосын жаңағы бір бетке крем нелер шағып, ол үсік шалуға тезірек мүмкіндік береді да. Осыларды ескеру керек дейсіз ғой тұрғындар. Жалпы енді арнайы маман ретінде осы үсік шалудың негізгі бір түрлеріне де бір тоқталып өтсеңіз. Енді үсік шалудың бірінші алғашқы мына белгілерін айтып қайтайық. Бірінші енді үсік шалған кезінде ол кезде ол бірден білінбейді. Көбісі қолы енді мұздап жаны кетіп бара жатқан сияқты болғаннан кейін бозарып бара жатқасын ол көбінесе өздері білгендерін жаңағы қолын бір-біріне ысқылап, немесе қарына құлағына ысқылап сөйтіп жатады. Ол енді негізінде ол дұрыс емес. Ол мынау жаңағы үсік шалудың несін одан да тереңдетіп жібереді. Сондықтан бұның енді білуіміз тура жолдары жаңағы үсік шалды деп неғаған жағдайда ең бірінші жылы бөлмеге кіру керек. Жылы бөлмеде жаңағы қолында тарып қолғап немесе аяқ киімін шешіп оны жылы жаңағы мақталы бинтті қаптамамен қаптау керек. Бұл жаңағы үсік шалған жер негізінде ішінен жылы керек қой қан арқылы. Егер біз сыртынан бірден жылытатын болсақ ол жаңағы үсік процесінің ауырлығы одан да тереңдей береді. Жалпы енді үсік шалған жағдайда үй жағдайында ем-дом жасауға болады ма, әлде арнайы маманға қаралу керек пе? Үй жағдайында бұл енді үсік шалудың дәрежелері бар. Бірінші, екінші, үшінші, төртінші дәреже дейді. Енді бірінші дәрежесінде үй жағдайында енді емделуге болады. Ол енді жаңағы мысалы алақаны немесе құлағы қызарып ісініп дом болуы мүмкін де, бірақ ешқандай жара ештеңе пайда болмайды. Ал енді екінші, үшінші, төртінші дәрежелері бұлар уже ауырлау. Екінші дәреже болған кезінде жаңа күлдіріп тер астына, теріні қабат көтеріліп астына су жинала бастайды сұйықтық. Ол сұйықтықтар олар бірден бір-екі сағаттың ішінде көрінбейді. Ол 6, 12, кейде 24 сағаттан кейін барып білмеуі көріне бастауы мүмкін. Енді сұйықтықтың жаңағы мысалы екінші дәрежелі болса ол енді қызғыш сонда сұйықтық болуы мүмкін қан араласқан сияқты. Ал үшінші дәрежелі болғанда уже қара қошқыл қанды сондай болып шығады. Төртінші дәрежелі деген енді ол кезде сүйекке бүкіл сіңірлерге өтіп кеткен деген сөз. Сонда енді алғашында ем дом қабылдамаса бұл жазылмас дертке айналып келуі де мүмкін. Енді бұл одан да тереңдеп организмге зиян келтіреді. Мысалы егер үсік шалғандар өте үлкен
нелерді алатын болса, мысалы, екі аяқ қолы денесінен, сонда болса бұл организмін өзіне зиянды қауіп төндіреді, өзінің денсаулығына. Тимур Мұрза, енді жалпы біздің өңіріміз Сырдария өзеніне өте жақын орналасқан, бұл әрине қауіптілікті еселте түсіреді. Жалпы ата-ананың қадағалауынсыз жүрген балаларының қауіптілігі қашанда маңызды болу керек. Бұл тұрғыда енді өздеріңіз мынау орта білім ошақтарындағы ата-аналармен, ұстаздармен, оқушылармен байланыстарыңыз қалай, ақпараттық жұмыстар қалай жүзеге асырылып жатыр? Нақты осы мәселе. Әрине, төтенше жағдайлардың алдын алу бағытында бұқаралық ақпарат құралдары арқылы, әлеуметтік желілер арқылы, сонымен қатар SMS хабарламалар арқылы ұялы байланыс абоненттеріне ауа райының қолайсыздығы жөнінде құлақтандыру жұмыстары біздің тарапымыздан жүргізілуде. Сонымен қатар азамат қала және аудан бойынша азаматтық қорғау қызметкерлері мектептерде түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатыр. Жалпы енді мынау кішкентай ғана балалардың осы мұз үстіне шығып кету жағдайлары тіркеліп жата ма, арты оқыс оқиғаға тап болған? Жоқ, әзірге тіркелген жоқ ондай оқиғалар. Енді дәл қазір бізге тікелей эфирге хабарласқан көрермен бар екен, соған тыңдап жүрек. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба, көрермен, тікелей эфирде. Алло, саламатсыз ба. Мына жаңа күн бағдарламасының төріне келіп отқан төтенше жағдай қызметінің маманы Тимур Мырзаға қоятын сауалым бар еді қала тұрғыны ретінде. Енді қазір бұл аязға байланысты емес, ауа райына. Жалпы сіздердің қызметтеріңізде әртүрлі төтенше жағдай болады ғой Сыр өңірінде. Сол төтенше жағдайдың алдын алуға мүмкін болмайтын жағдайлар болады сіздердің тарапынан, жалпы тұрғындардың немқұрайлы қарағауынан әртүрлі жағдайға байланысты. Сонда сіздер мониторинг жасайсыздар республика көлемінде. Сол бізде көп жаңағы болып жатқан төтенше жағдайлардың қай бағыттағысы бізде әлі кемшіл тұстары бар деп ойлайсыз? Алдын алуға мүмкін болмай тұр деген көп қой төтенше жағдайдың түрлері. Қандай төтенше оқыс оқиғалар ауыздықтауға мүмкін болмай тұр? Әзірге ондай төтеншелер. Әрине, осы бір өскелең ұрпақтың, оқушылардың қадағалауынсыз кететін жайттар секілді менің ойымша сіздің ақпаратыңызбен тыңдап отырсақ. Оқушылар, мектеп оқушыларының арасында болатын төтеншелер көбінесе солар. Жалпы енді бүгінгі енді ауа райына байланысты көптеген тас жолдар жабылып отыр. Осыған орай енді арнайы қабылдау пункттері жұмыс жасап жатыр ма деген сауалдар барша көрерменіміздің көкейлерінде жүр. Жалпы енді осы тұрғыда атқарылып жатқан жұмыстарды да бір саралай отырсам. Қысқы маусымда автокөліктердің жолда қауіпсіз және үзіліссіз қозғалуы қамтамасыз ету мақсатында республикалық маңызы бар автокөлік жолдарында 13 жылыту пункті орналасқан. Оның екеуі Қызылорда, Жезқазған, Павлодар тас жолы бойында орналасқан. 8-і Батыс Қытай және Батыс Европа тас жолы бойында орналасқан. 3 құтқару бекеті ол төтенше жағдайлар комитетіне бағынысты. Ол 3 құтқару бекеті ол Шелі ауданында Бәгейқұм елді мекенінде, Қармақшы ауданында Еркөл елді мекенінде, Қазалы ауданы Әйтеке би елді мекенінде тәулік бойы үзіліссіз қызмет жұмыстарын жүргізуде. Және үш жылыту пунктінде, әрбір үш жылыту пунктінде жылыту аппараттары бар. Дер кезде көмек көрсетіледі. Енді тұрақты үй-жайы жоқ тұрғындарды арнайы бір паналы орталығымен қамту жағы қалай болып жатыр? Арнайы бір мекемелермен бірлесе жұмыс атқарып жатырсыздар ма? Бұл бағытта қандай жоспарлар бар? Бұл бағытта жоспарлар жасалып жатыр қазіргі тарапта. Және қазіргі таңда штаттық режимде Белкөл кентінде бір жылыту пункті бар. Сол жерге келіп хабарласуға болады. Осы алдағы күндері, суық күндері қауіпсіздік шараларын алдын алу мақсатында қандай ақпараттандыру жұмыстары жүріп жатыр тұрғындар арасында? SMS хабарламалар арқылы абоненттерге ұялы байланыс телефондарына SMS хаттар жолдануда. Махмұт Мырза, енді жалпы осы көптеген осы үсік шалу оқиғалары жас балаларда тіркеліп жатады деген статистикалық мәліметтер солай сөйлейді. Жалпы енді осы кішкене ғана балдарды далаға шығар, осындай уақытта далаға шығарда нені ескерген жөн?
біріншіден енді мына салқын далада өте ұзақ жүрмеу, сосын мына аяқ киімді кигізгенде өте тар аяқ киімдер болмайды. Сосын мына енді балалардың несіне жалпы енді біздің аймағымызда мынау қалалық нөмірі бірінші емханада мұндай жағдайлар тіркелмей ме? Кішкене ғана балалардың үсік шалу дерегі. Дәл қазіргі жағдайға дейін ол ешқандай пока тіркелген ешкім жоқ. Бұл қуантарлық жағдай әрине. Енді күн мына енді күннен күнге суытып келе жатыр ғой. Әзірге ешқандай. Дегенмен осы балаларға байланысты ата-аналарға қандай құлақ қағыс ақыл кеңесіңіз бересіз? Енді мына салқын неде өте ұзақ жүрмеу. Сосын жаңағы киімдерді өте тар, аяқ киімдерді кимеу, киімге бостау кию. Сосын мына енді көбінесе мына кіршең аяқтар тез сүйе бастайды, тоңа бастайды да. Сондықтан мынау гигиеналық нелерді есте өте сақтаса дейміз. Мысалы жатар алдында, таңертеңгі шығарда, мысалы жұмысқа немесе көшеге шығардың алдында қолын, аяғын жақсылап жуып, өйткені бұл кіршең аяқ тез тоңады да, суланып. Ол да бір есте сақтайтын мәселе. Сосын жаңағы үсік шалып не алып жатқан кезінде де мысалы қолда жүзік нелер болады. Оларды да дер кезінде шешіп алу керек. Өйткені ісіктен кейін қолы ісіп кетіп, темір әшігі алынбай қалуы мүмкін деп жаңағы қолына мысалы жүзіктері. Онда қол жүзік алғашқы белгілері бастала бастағаннан шешіп алған жөн. Махан мырза, енді қыстың қыс мезгілінде адамның организмі қалыпты жұмыс жасау үшін не істеу керек, тұрғындарға осы кезде маман ретінде кеңес берсеңіз? Енді бұл жаңағы жылы киініп жүру да, жылы киініп жүру. Сосын мына ыстық арасында мысалы салқын жерде жұмыс істейтіндер мысалы нелер болса, ол арасында жылы бөлмеге кіріп жылынып ыстық шай сондайлардан ішіп тұру. Бұның өзі организмді жылытуға көмек береді. Рахмет, бағдарлама төрінен табылып мазмұнды сұхбат құрғандарыңызға алғыс айтамыз. Жасап жатқан жұмыстарыңызға береке, табыс тілейміз. Аман сау болыңыздар. Сіздерге де. Қайғыңнан шықшы, жайнап күлші, бұл өткінші өмірде мұңай майықшы. Әр күннің ауыр, біз соңында түбі, бір жеңілдік барын ұмытпайықшы.
айрылмайықшы. Келе эфирдегі бағдарламамызға енді ғана қосылған көрілмендерімізге орта толысын дейміз. Біз бағдарламамыз жалғастырамыз. Өмірге жаңа келген нәрестені дұрыс күту оның денсаулығының басты кепілі сондықтан да кез келген атана баласының денсаулығына аса мұқияттылық танытқан жөн. Мәселен, сәбидің алғашқы тістері шыққанда масасызданып, ыстығы көтеріледі. Негізінен сәби ағзасындағы өзгерістер орын алған жағдайда не істеу керектігі көптеген аналарды толғандырады. Бұл орайда мен арнайы маманнан кеңес алып, біраз зерттеу жұмыстарын жүргізген болатынмын. Олай болса, бірге тамашалайық. Нәрестеге алғаш тіс көп жағдайда 6 айынан бастап шығады. Әзетте астыңғы бір тісі қызыл иекті жарып шығып, көзге көрінеді. Тіс жарғанда бала да, атана да қиналады. Өткені бұл екі тарап үшінде маңызды кезең. Алғаш рет тісі шыққан сәби жылап, ыңылдап, мазасызданады. Еш уайымдамаңыз. Бұл тіс шыққанда жүретін қалыпты жағдай. Атана ретінде сіздің міндетіңіз баланың жанынан табылып, оның көңілін аулау. Ыңылдаған кезінде баланы көтеріп, ойнатып, көбірек көңіл аударуға тырысыңыз. Тіс қызыл иекті жарып шыққан соң, аталған белгілер тоқтап, бала өз-өзіне келеді. Тістің шыққан шықпағанын, сұқ саусағыңызбен баланың қызыл иегін ұстау арқылы бақылай аласыз. Әдетте дәрігерлер бала ағзасына түрлі микроб түсуі мүмкін деген қауіппен бұған рұқсат бермейді. Тістің жақсы жетілуіне ананың сүті көп маңыздылығы бар. Өйткені құрамында фтор, кальций элементтері бар, сондықтан тістің жақсы қалыптасуына әсер етеді. Қалыпты жағдайда баланың тісі бұл 5-6 айдан бастап шыға бастайды. Негізі сүт тістері бұл бала туылғаннан бастап қалыптасады. Ол қызыл иектің ішінде болғандықтан көбіне жасырын түрде ата-анасына көзіне көрінбейді. Тіс шыға бастағанда балада әртүрлі, баланың ол конституциясына байланысты әсері әртүрлі болуы мүмкін тіс шығуға. Яғни реакциясы деп айтамыз ғой. Реакциясы әртүрлі. Балада дене қызуының көтерілуі болуы мүмкін. Іштің өтуі болуы мүмкін, мазасыздық, аузынан көп мөлшерде сілекейдің бөлінуі, емшектен бас тартуы мүмкін, және көп жағдайда, асқынған жағдайда афтозды стоматиттердің болуы мүмкін. Бұл үшін біз балаға, бала тістегі ауырсынуды, тіс шығып келе жатқан кезде ауырсынуды басу үшін аузына көп жағдайда қолын сала береді, және қолына іліккен ойыншықтарды аузына сала беру мүмкін. Сол үшін де баланың қолына жұмсақ ойыншықтар, яғни мягкі игрушкалар дейміз, оны беруімізге болмайды. Көп жағдайда ода микробтар болады. Сосын үшкір, қыры бар ойыншықтарды бермейміз. Баланың қолына доғал, баланың ауыз қуысының шырышты қабатына әсер етпейтіндей ойыншықтарды беруіміз керек. Және ол ойыншықтар ата-анасына біз айтатынымыз, көп жағдайда заласыздандырып тұруымыз керек. Яғни қайнаған суда оны заласыздандырып жуып алуымыз керек. Егер де тістің шығу барысында жөтел пайда болса, онда тістің жаруы ұзаққа созылады. Ал қыс мезгілінде немесе көктем айларында сәбиіңіздің тісі жеңіл әрі тез шығады. Баланың тісінің шығу бұл физиологиялық жағдай болғандықтан дәрі-дәрмекті көп бермеуге тырысамыз. Қалыпты тек ойыншықтарды, тіс ауырсынуды басу үшін резиналы ойыншықтарды береміз. Қатты егерде болмаған жағдайда ғана ауырсынуды басатын гел болады, соларды жауға. Бірақ физиологиялық жағдай болғандықтан бұл өзінен өзі кетуі керек. Тек баланың жеке бас гигиенасын қатал түрде сақтасақ, ешқандай асқынусыз баланың тісі қалыпты келеді деп ойлаймын, шығады деп ойлаймын. Көп атана баланың жағдайын жасарту үшін түрлі жақпамай қолданып жатады. Мұны дәрігерлер құптайды әрине, себебі бала өзі осы процеспен күресіп, тістің өзінің жарып шығуына көп
септігін тезеді. Және де халықтық медицинасының табырғынадай тәсіл бар, баланың тісінің тез жарып шығуына. Тоңазытқыштан алынған мынандай қасықты, сәлі салқындау қасықты баланың иегіне жайлап тигізер болсаңыз, баланың тісінің тез жарып шығуына өзінің септігін тигізеді. Балақайларыңыздың дендері сау болсын. Эфирде ақпараты танымдық жаңа күн бағдарламасы. Жалғастырамыз. Қойдың сүті қорғасын, ешкі сүті емдеп кез келген қазақ халқы ешкі сүтін адам ағзасынан пайдалы екендігін ерте замандардан бері білген. Ешкі сүті жоғары азықтық және биологиялық құндылығы бар ерекше тағам өніміне жатады. Ешкі жануары туберкулезбен, бруцеллезбен, сыр ауыратын басқа да аурулармен ауырмайды. Оның сүтінің құрамында В тобына жататын дәрумендер көп кездеседі. Ешкі сүтінің адам организміне пайдасы туралы келесі бейне ақпаратта. Ешкі сүті А, С, Б, Д, Е дәрумендерімен басқа да микро және макро элементтер қорының қайнар көзі болғандықтан адам ағзасына өте пайдалы өнім. Бұл жануардың сүті сонымен қатар белгілі бір аурумен ауыратын науқастар үшін ең тиімді табиғи дәрі болып табылады. Аллергияға бейім адамдарға бірден бір таптырмас сусын түрі ешкі сүті болып табылады. Өйткені ол біріншіден аллергияны қоздырмайды. Сонымен қатар аллергияға бейім адамдардың ауруын түбімен жоятын қасиетке ие. Ешкі сүтіндегі май түйіршіктері сыр сүтіне қарағанда өте төмен, сондықтан да адам ағзасына түскен ешкі сүті тез қорытылып, сіңетіндіктен түрлі факторлардың салдарынан әлсіреген ағзаға өте пайдалы. Сонымен қатар ешкі сүтінің құрамында сүйек тіндерін қатайтатын кальций және Д тобындағы дәрумендер қоры жеткілікті. Сондықтан да дәрігерлер балаға бір жастан бастап рахит ауруының алдын алу және оны емдеу үшін ешкі сүтін беру ұсынады. Асқазан және ішек ауруларының кез келген түріне ешкі сүті шипалы. Оның құрамындағы лизоцин асқазан және ішектегі шырышты қабық жараларын емдейді. Соңғы жылдары ешкі сүтінің ұйқы безінің қабынуында да пайдалы екендігі дәлелденген. Бұл дертке шалдыққан науқас күніне 0,5 стакан шикі сүтті тамақтың алдында 2 ай бойы ішуі қажет. Ешкі сүтінің қатерлі ісік ауруының алдын алып, оның жеңіл түрлерінен айықтыратын қасиетке де ие, сондай-ақ иммунды жүйе қатайтады. Ең қызығы ешкі сүті майлы болғанымен ол ағзаға май жинамайды. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері атты Қазақстан халқына жолдауында аграрлық саясат еңбек өнімділігін түбегейлі арттыруға және өңделген өнімнің экспортын ұлғайтуға бағытталу керек. Заманауи технологияларды пайдалану арқылы адами факторды қатысу үлесін анағұрлым азайтып, егіншіліктің өзіндік құнын едәуір төмендету қажет деген болатын. Сонымен қатар мемлекет басшысы шикізатты қайта өңдеуді қамтамасыз етіп, әлемдік нарықтарға жоғары сапалы дайын өніммен шығуымыз қажеттігін айтты. Еліміз 5 жыл ішінде агроөнеркәсіп кешеніндегі еңбек өнімділігін және өңделген ауыл шаруашылығы өнімінің экспортын тиісінше кем дегенде 2,5 есеге арттыруды тапсырды. Агроөнеркәсіп саласын дамытып, әлемдік нарыққа жоғары сапалы дайын өніммен шығу үшін аграрлық ғылымды дамыту арқылы оң шешімін табатыны саяси құжатта нақты айтылған. Осы орайда біз сәлден соң ауыл шаруашылығын ғылымға сүйене отырып, ілгерілетудің тиімділігі турасында Ыбырай Жақаев атындағы Қазақ күріш ғылыми зерттеу институты жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Серікбай Өмірзақовпен сұхбаттасатын боламыз. Мемамызға қояр сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Тікелей эфир телефоны 27-90-20, қала коды 72-42. Қадірменді көрермендер, дәл қазір арнада әсемен, бізбен бірге болыңыздар. Сен келсең, күлімдеп,
Қадірменді көремен, бағдарлама мейманы төрімізге келіп жайғасты. Таныс болыңыздар. Ыбырай Жақаев атындағы Қазақ күріш ғылыми зерттеу институты жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры, техника ғылымдарының докторы Серікбай Өмірзақов. Мейманыңызға қояр сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Тікелей эфир телефоны экранның төменгі жағында көрсетулі. Серікбай Ыдырысұлы, бағдарлама төріне қош келдіңіз. Жуырда ғана осы мемлекет басшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қазақстан халқына кезекті жолдауын жария етіп, мынау цифрлық дәуірге бейімделудің негізгі 10 міндетін айқындап берді. Енді басым бағыттардың бірі бұл ауыл шаруашылығына арналып отыр. Жалпы енді біздің негізгі басты мақсатымыз мынау ауыл шаруашылық саласын дамытуымыз қажет. Ал бұл үшін біз агроөнеркәсіп ғылымын дамытуымыз керек деп айтты. Енді жалпы бұл саяси құжатты біздің еліміздегі барша ғалымдарға қандай міндеттер жүктеп отыр? Мынау ақылды технологияларды пайдалана отырып, осы ғылым саласына сүйене отырып, ауыл шаруашылығы саласын дамытудың тиімді тұстары турасында қандай ой білдіресіз? Рахмет. Жалпы елбасының жылдағы жолдаулары осы біздің еліміз үшін ең өзекті мәселелерді көтереді. Биылғы жолдаудың ерекшелігі сол осы қазіргі әлем даму жағдайында Қазақстанның алатын орны, біздің мүмкіншіліктеріміз туралы нақты міндеттер қойып отыр. Соның үшінші міндетінің бірі ақылды технологияларды пайдалана отырып, агроөнеркәсіп кешенін дамытудың мүмкіншіліктерін біз қарастыруымыз керек деп нақты айтты. Сонда жалпы ауыл шаруашылығы саласы бұл өте маңызды да күрделі сала. Бұл әлем адамзат баласының алдындағы өте миссиясы зор, азық түлікпен қамтамасыз ететін ерекше сала, қиындықтары да мол. Қашаннан адам баласы жаратылғаннан бері келе жатқан дүние, себебі азық түлік мәселесі еш уақытта да күн тәртібінен түскен емес. Міне осы бағытта аграрлық саланың атқаратын рөлі өте зор. Ал енді біз осы жағдайда Қазақстанның қандай мүмкіншіліктері бар, не істеуіміз керек деген заңды сұрақтар туады. Әрине, ақылды технологиялар осы агроөнеркәсіп кешенінің экспорттық әлеуетін, өнімділігін көтеруге тікелей әсер ететіндігі сөзсіз. Осы бағытта біздің институтта көптеген ғылыми жұмыстар жүргізіліп жатыр. Елбасының аграрлық ғылымды дамыту туралы қойып отырған нақты тапсырмасы өте дұрыс. Қазіргі таңда аграрлық ғылымға да проблемалар бар. Себебі біздің елімізде білім, ғылым салаларындағы реформалар жиі болып тұрады. Бұл реформалардың барлығы да әрине түрлі әсерлерін тигізеді. Сондықтан біз тұрақты түрде осы ғылымды дамыту тек қана ол бүгінгі кадрлар емес, болашағымызды да біз ойлауымыз керек. Сондықтан білімді аграрлық оқу орындарының потенциалын, ғылымның потенциалын дұрыс пайдалану арқылы біздің керемет болашағымызды орнатуға толық мүмкіншілігіміз бар. Осы бағытта біздің институт, негізгі біздің өңір осы агроөнеркәсіп кешені саласы тұрақты дамуға мүмкіншілігі бар. Мемлекетте түрлі субсидиялар мен қолдауларды терең жасап келе жатыр. Енді экспорттық әлеуетін көтеру дегеніміз не? Бұл шикізат түрінде ғана дайындап өткізсек, ол әрине бағасы төмен болады. Өзіндік қосымша құн қосуымыз керек. Қосымша құн қоссақ, тауардың бағасы артып, біздің экономикамыздың, қаржылай жағдайымыздың дұрысталуына тікелей әсерін тигізеді. Міне осы бағытта, мысалға күріштің тек қана өзін шығарып, шикізат түрінде ғана сатпай, оны өңдеу мүмкіншіліктері бар. Міне сосын қазіргі таңда жерге біз дұрыс көңіл бөліп, оның құнарлығын арттырып, жаңағы мелиоративтік экологиялық жағдайын бағалап отырмасақ, оның да қайтарымы нашарлайды. Сондықтан осы ғылымның жетістіктерін пайдалану арқылы топырақтың құнарлығын көтеру, күріштің жаңа сорттарын шығару, әлемдік диверсификация жағдайында егіншілік шаруашылығын әртараптандыру бағыты, сол мысалға тек қана күріш пен неге бермей, қасына қосымша жаңағы дәнді дақылдар, майлы дақылдар, техникалық дақылдарды егу арқылы біздің экономикамызды әртараптандыру мүмкіншіліктері бар. Біз соған байланысты күріштің жаңағы топырақ климаттық жағдайына бейімделген біздің өңірдің жаңа сорттарын шығарудамыз. Әрине, бұнда да
бәр мәселен шешіп тастадық деп айта алмаймыз. Түрлі проблемалар туындайды, оның объективті, субъективті себептері бар. Қазіргі таңда біз соңғы керемет екі күріштің сортын шығардық. Олар Сырсылу мен Айгерім. Бұл сорттардың барлығы нарықтың сұранысына лайық. Ол біріншіден біздің аймаққа тікелей бейімделген, біздің жағы көктемдік ерте суықтарды, судың салқындығын, топырақтың тұздылығын, мынау температураның сондай өзгеру амплитудасын бәріне төтеп береді. Мысалға, түсте 35 градус болса, кешке түнде 19 градус болады. Әрине, осындай жағдайлардың өзгеруі өсімдікке өзінің стресстік жағдайын тудырады. Түрлі аурулар бар, басқалар бар. Мына осылардың барлығына жағы біздің шығарып атқан сорттарымыз төзімді біріншіден. Екіншіден қазір ол күріш тауар, экономикалық категорияға көшті. Соны біз дұрыс сата білуіміз керек, ұқсата білуіміз керек. Міне сондықтан оның шынылығы, өнімділігі, жағдай дәннің ұзындығы, технологиялық қасиеттері, параметрлері бәрі сол тұтынушының ойынан шығу керек. Өндірушінің де, өсірушінің де, міне сол критерийлерді қоя отырып, біз селекциялық басқа да жұмыстарды осы бағытта жүргізудің нәтижесінде жағдай екі жақсы сорт шығарды. Бұл енді ауыл шаруашылығы саласының бәсекеге қабілеттілігін арттыруға арналған жұмыстар осылардың барлығы. Әрине, әрине. Бәсекеге қабілеттілік дегенді баяғыда бәсеке деген түрпіде естілетін, бірақ қазіргі нарықтың да заманның да сұранысы бәсекеге, ол бәсекенің түсінігі мүлде бөлек қазір. Сол тауар сапалы болу керек, маман бәсекеге қабілетті болу керек, сонда ғана біздің экономикамыз өрлеп, жағдайлар туады. Ал біздің қазір өздеріңіз білесіздер, әлемде толық тойып тамақ ішіп кеткен халықтың сандары көп өте. Ал елбасы, Қазақстан, шүкірлік айтуымыз керек, бүгінгі таңда дамыған 30 елдің қатарына қосылу жөніндегі мақсат қойып отырмыз. Бұл бізбен сізге сенгендіктен, бізбен сіздің білімділігіміз, экономиканың дамуы, жалпы еліміздің осы қарқындап дамып келе жатқанының тікелей көрсеткіштері. Әйтпесе, жаңағы қазақта сөз бар, көтер алмайтын шоқпарды беліне байлама дегенде, біз деген сол экономикамызды жайдан жай 30 елдің қатарына жеткізу жөніндегі мәселені қою, сол жан-жақтағы дүниенің бәрін екшелеп, есептеп қойылып атқан талаптар. Серікбай Ыдырысұлы, енді мынау осы бүгінгі ғылым саласының қаржыландыруы турасында біраз зерттеу жұмыстарын жүргізген едік. Мынау халықаралық тәжірибе бойынша мынау ғылымды қаржыландырудың үлесі Жапония мен Германияда 80% екен, Америка Құрама Штаттары мен Қытайда 70% құрап отыр екен. Ал бұл көрсеткіштер біздің елімізде қандай? Бұл тұрғыда қандай ой білдіресіз? Бұл енді жалпы ғылымның қаржыландыру деңгейі, ана жалпы ішкі өнімнің мөлшері мен өлшенеді. Әлемде енді ол жалпы ішкі өнімнің озық елдерінде 4-5% беріледі ғылымға. Ал өкінішке орай біздің елде бұл бағыт тежеуілде отыр деп айтуға болады. Себебі қазіргі жағдайда біз мысалға 2015-2018 жылдары жалпы аграрлық ғылымға 4,2 миллиард елімізде бөлінсе, ол кезде доллардың құны 150-180 дәлізінің арасында тұрған. А қазіргі бүгінге де сол 4,2 миллиард теңге қаралып отыр. Ал доллардың құны 2 есе өсті, инфляция бар, басқа қымбатшылықтар бар, бүкіл құраушы заттардың бәрі, жаңа гербициді бар, тұқымы бар, соляркасы бар, запчастьлердің бәрі 2 есе, 3 есе қымбаттап кетті. Бірақ ғылымға бөлінген ақша солай болып тұр. Сондықтан бұл да енді біз жалпы ғалымдар оптимист халық, уақытша дүниелер шығар деген дүние дейміз. Енді тем более қазіргі таңда елбасының нақты тапсырмасы, аграрлық ғылымды дамыту тапсырмасы көптеген атқарушы органдардың ойына ой салат шығар деген біз үміттеміз. Енді өйткені жалпы аграрлық ғылым өте отандық технологияға, отандық жағдайға бейімделген. Себебі елбасының өзі де трансферттеу керек деп отыр. Соны біздің жерге бейімдеу керек деп отыр. Ал оны трансферттеу технологияларды, оны бейімдеу деген қалай түсінеміз? Әрине, оны тағы да сынаудан өткізу керек, сол жерге бейімделу үшін зерттеулер жасалыну керек. Қазір мысалға биыл біздің
фаворит деген Ресейдің сортына кеп екті көп деген шаруашылықтар отырып қалды. Себебі өнімі, өңдеу көрсеткіштері ол ойлаған жерден шыға алмады. Ал бұл деген шаруаның бір жылда, мысалға ол 500 гектар жерексе сол пәленбай ақшаға есептеп, пайдасын есептеп егет, ал ол осындай ғылымның мүмкіншіліктерін онша былай еске алмай сөйтіп жасап жіберді. Серікбай Ыдырысұлы, енді мынау сіздердің тараптарыңыздан жасалып жатқан жұмыстар мен ашылып жатқан жаңалықтардың жалпы өндірісте енгізілуі қалай болып жатыр бүгінде? Бұл өте өзекті мәселе. Біз жаңағы ғылым тек қана ғылым үшін болмау керек, тікелей экономикалық жаңағы жағдайды шаруаның көтеру керек, соның бәсеке қабілетін арттыруымыз керек. Осы бағытта жаңа айтылып отқан күріштің екі сорты мысалға қазіргі таңда бұрынғыдай біз өзімізде ғана көбейтіп қоймай, параллельно тұқымдарын өндірісте көбейтіп, тез тарату мүмкіншіліктерін біз жасап жатырмыз. Сосын мынау қазіргі шаруашылықтарда жақсы дамып келе жатыр. Тұқым шаруашылықтары жаңа заманауи техникалар мен технологиялар алып жатыр. Мысалға мынау Жалағаш ауданындағы Таң ЛТД, Ерәліби, осындай мынау ырза шаруашылықтарының барлығы заманауи талаптарға абзал екен. Осылардың барлығымен біз тығыз байланыста осы жаңа тұқымдарды тездетіп тарату бағытында жұмыс жасап жатырмыз. Бұрынғы сорттардың өзі де солай таратылған, бірақ нарықтың условиясы өте жесткий. Оған шыдап бере алмасаң, сен ешкімге өкпелемейсің. Міне сондай жағдайда кейбір сорттарымыз өндіріске енбей жатыр. Ол енді заңдылық. Сонымен бірге мынау әртараптандыру бағыты қазіргі таңда. Су аз деп жатырмыз, басқа деп жатырмыз. Әрине, біз осы жағдайда күріш ауыспалы егістігінің құрамында бұрын, мысалға айтайық, 62.5% 5-8 полиялық, 8 танаптық ауыспалы егістік болса, соның 5 танабына күріш егілетін тұғын. Қазіргі таңда біз оның 3 танабына ғана күріш егіп, қалған танаптарына әртараптандыру дақылдарын егу туралы ұсыныс жасап жатырмыз, енгізіп жатырмыз. Бұл әрине су ресурстарын үнемдеуге, тиімді пайдалануға, сол жағы мелиоративтік жағдайды дұрыс ұстап, жағы 8 танаптарды күрделі жөндеуден өткізуге мүмкіншіліктер жасайды. Әрине, бұл тұрғыда да елбасы биылғы жылғы кезекті жолдауында да тоқталған, мынау топырақ құнарлығы, суды тиімді пайдалану тұрғысында да, өйткені бұл өте маңызды деп білеміз. Әрине, қазіргі таңда мынау бізде сол лазерлік жер тегістіргіштерді пайдалану, су бөлуді автоматтандыру, мысалы күріш қалдықтарының біз тиімді пайдаланып, олардан биокомпост, органикалық тыңайтқыштары жасау, оны топыраққа енгізу, жаңағы жолдауда қойылып отырған қазақстандық брендпен экспорттауға бағытталған тікелей жұмыстар. Себебі осы экологиялық таза жаңағы продукцияға әлем құштар. Оны қандай да бір қымбат бағамен де алуға мүмкіншіліктері бар. Біз сондықтан соны біз тез арада өңдеп шығару біздің ғылымның міндеті деп білеміз. Сол бағытта жұмыс жасап жатыр. Енді еліміз 5 жыл ішінде ауыл шаруашылығы өнімін экспортын тиісінше кем дегенде 2.5-ге арттыруға тапсырды. Ал енді аз ғана уақытта мол өнім жинауда әлем елдерінің мөлшерлері таңдай қақтырады. Енді мәселен көптеген елдер ұлтарақтай жерден мол өнім алып жатады. Ал енді біздің өңірде мол өнім жинау ең алдымен неге байланысты? Әрине, өте дұрыс сұрақ. Менің айтып отырғаным жаңағы шаруашылықтардың қазір техникалық мүмкіншіліктер жоғары. Бұрынғыдай емес, өте өнімді, күшті тракторлар, комбайндар, мемлекеттік қолдаулар, субсидиялар, солардың нәтижесінде қазір қатты өсіп келе жатыр. Парк, машин, тракторный парк жоғары деңгейде дамуда. Осылардың бәрі жаңағы өнімділікті көтеріледі. Сосын біздің ғылымды осыдан ұштастыру нәтижесінде тамаша жетістіктерге жетуге болады. Мысалға, біздің ғылыми стационарда осы көкөніс бақша дақылдарын тамшылатып суару негізінде әдетте біздің Қызылорда облысының ең брендовый тауарының бірі ол сырқауыны кезінде деген әлемді мойындатқан. Сол қазір біз осы облыс басшысының қолдауымен 019 бюджеттік бағдарлама бар,
сонымен осы қауын шаруашылығын сүйемелдеу арқылы, мысалы, Қазалы, жаңа қорған, осы орталық аудандарда өнімділік өсіп келатыр, жаңа сорттар кіріп атыр. Сосын оларға өзінің қойылатын талаптары бар, сыртқа шығару керек, транспортабельный болу керек, сақталу, ұзақ мерзімде сақталу керек, әрине оның жаңа дәмділік қасиеттері жоғары болу керек деген талаптардың барлығын селекциялық жұмыстар арқылы бір сортқа сочетать етіп, соны шығару қазір бізде жақсы жолға қойылған. Әрине, мынау енді ауыл шаруашылығымен айналысам деген кез келген осы шаруаларға мемлекет тарапынан қолдаулар көрсетіліп жатыр, мен өзіңіз айтып отырғандай. Дегенмен техника бар, олар өнімге жұмыс жасап жатыр. Дегенмен біз жоғары сапалы өнім шығарып отырып, көптеген өнім алуымыз керек, азғантай жерден ғана. Бұл біздің ең басты мақсатымыз болып отыр. Бұл тұрғыда енді бүгінгі шаруалардың осы ғалымдармен байланысы қалай? Бұл дұрыс. Жалпы жаңа ақылды технологиялардың барлығы ғылымның нәтижесі. Қай направлениеде болмасын. Сол біз қазір мысалға жаңағы тамшылатып суару арқылы бір гектардан 50 тонна қауын жинауға абақша дақылдарын алуға болады. Ал ендігі вопрос жаңа экспорттық әлеуетті көтеру үшін біз соны терең өңдеу мәселелері. Мысалға қауыннан тек қана қауын күйінде бір-екі айда уже ол қауын жоқ болады. Ал енді біз терең өңдеу арқылы оны жаңағыдай джем, сукат, өзіміздің қауын шие, қауын құрт, сондай соқтарын жасау арқылы, концентраттарын жасау арқылы біз оны ұзақ мерзімде іске қосып, жаңағыдай әлеуетін көтеруге болады. Енді жаңағы білім тарату орталықтары деген жұмыс істейді, қазір атамекен кәсіпкерлер палатасымен бірге отырып, қазір Қазақстан үкіметі бұған үлкен ерекше мән беріп жатыр, сол атамекен арқылы осындай ғылыми орталықтарда өндірушілердің, ауыл шаруашылық тауарын өндірушілердің, пайдаланушылардың білімін көтеру бағытында үлкен арнайы семинарлар жүргізіледі. Оған базалық хозяйстволар таңдап алынады да, мысалға Абзалыкадағы күрішті терең өңдеу технологиясын пайдалана отырып, біз басқа ауыл шаруашылық тауарын өндірушілерді оқыту арқылы біз осындай технологияларды тезірек таратып, көптеген жерлерде жақсы өнім алуға мүмкіншіліктер туындайды. Қадірменді көрермен, тағы бір мәрте естеріңізге салып өтейік. Бүгін жаңа күн бағдарламасының төрінде Ыбырай Жақаев атындағы Қазақ күріш ғылыми зерттеу институты жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Серікбай Өмірзақов қонақта отыр. Бағдарламамызға арқау болған тақырып аграрлық ғылымды дамыту. Мейманымызға қояр сауалдарыңыз болса хабарласыңыздар. Тікелей эфирдегі нөміріміз 27-90-20, қала коды 72-42. Енді осы егістік алқаптарын тиімді әдіспен суару жүйесі арқылы мол өнім жинауға болады. Осы бағытта Ыбырай Жақаев атындағы ғылыми зерттеу институтында қандай маңызды жобалар асырылуда? Бұл қашаннан су тіршілік көзі деген ғой қазақта. Сулы жер, нулы жер дейді. Барлық мәселе біздің өңірде суға байланысты. Сондықтан біз суды тиімді пайдалану, осы су дефициті дейміз ғой, жағдайында өте өзекті мәселе. Осы бағытта біз осы Қазақстанда ғылыми зерттеу институттарымен бірге отырып, суды есепке алуды, үнемдеуді, басқаруды автоматтандыру бағытында жобалар жасап жатырмыз. Осы мына шаған жауапкершіліктегі серіктестігінде сондай пилоттық жоба жасалынды 20 гектарға. Сонда біз суды бөлуді, басқаруды полностью автоматтандырдық. Ол не береді деген сұрақ туады. Біріншіден суды 25-30%-ға үнемдейміз. Әр гектарға кететін су, ол деген қыруар ақша, табиғаттың жасалынып атқан экологиялық категория. Онан кейін судың жаңа тегістелген жерде тез басып берілген режимді графикті ұстау арқылы өнімділік 30%-ға дейін көтеріледі. Міне. Үшіншіден біздің жағы сушыларымыз су егіп жүру, қарап жүру оңай емес, кейбір жерде қаппен жабады, басқа қылады, сонда өте трудоемкий процесс. Ал бұлар соны автоматтандыру арқылы сушының еңбек өнімділігі почти 50%-ға көтерілді. Міне айналып келген кезде осындай жобалардың нәтижесінде үлкен үнемдеуге қол жеткізіледі. Бірақ өкінішке орай әлі оны кең тарамай жатқан себебі ол шаруашылықтарда қызығушылық көрсету керек, ол дүниелерді дайындалу керек, но ол терең енетіне
біз сенімдіміз. Серікбай Ыдырысұлы, енді жалпы өзіңіз сұхбат барысында мынау ауыл шаруашылық саласындағы мамандарды даярлау турасында айтып алдыңыз. Бұл тұрғыдан мынау аграрлық ғылымды дамытуымыз үшін алдымен инновациялық технологияларды енгізе алатын жоғары білімді мамандарымызды дайындау қажеттігін елбасы өзі саяси құжатта атап көрсетті. Жалпы енді осы тұрғыда бір сауал туындайды. Жалпы біз бұл ғылым саласына, бүгінде аграрлық ғылым саласына жастарды тарта алып жүрміз бе? Бүгінгі мемлекеттік қолдаулар қандай жас мамандарға? Өте орынды сұрақ. Бұл біз егерде елбасының мәңгілік ел идеясын жүзеге асыру үшін осының барлығына мамандар керек. Біздің жастарымыз мықты болу керек. Енді қазір аграрлық салаға өңір басшысы Қырымбек Елеуұлы осыдан 3 жыл бұрын Ресейдің аграрлық білім орталықтарына, мысалға Тимирязев атындағы Ресей аграрлық академиясына, университетіне біздің өңірден біраз жастарды жіберді. Әрине, ояқта енді қанша дегенмен традиционный білімі жоғары мойындауымыз керек оны. Сол жақтан дайындалып, ертең бізге өзімізге келген осы мамандар, мен ойлаймын, олар ғылымға бейім болады деп ойлаймын. Екіншіден, осы аграрлық салада білім дайындауда мынау кішкене ұсыныстарымыз болады. Себебі енді студенттер контингентін қалыптастыруда проблемалар бар. Мысалға алайық, қанша дегенмен ауыл шаруашылық саласында қыз балдардың орны, мысалға ауырлау, ол зоотехник болу, ветеринар болу, агроном болу, гидротехник болу, мелиоратор болу, олар деген табиғаттан қыз баланың қолына жаратылмаған ғой. Ал кейбіреулер басқаша түсініп қалады. Осы студенттер контингентін қалыптастыруда мынадай остаточный принцип, мысалға сіз 3-4 мамандықты жаздыңыз, негізгі пән бойынша, сонымен сіз ана медицина басқаға өтпей қаласыз да, ауыл шаруашылық саласының мамандығына түсіп кетесіз. Әйтеуір грантпен оқып алсам деген пиғылмен біздің жастарымыз оқу бітіреді. Ол соншама мемлекеттің қыруар қаржысы мамандар даярлауға жұмсалды, бірақ ол әлде де сол жетпейтін маман, жоқ маман, табалмайтын маман. Мен ойлайым, осы бағытта біз енді, мысалы, өзіміздің қорқытататында университет, біздің енді тұрмыстық басқа да жағдайға байланыс шеттің адамдары келе бермейді ғой. Сондықтан осы жерлерде бізге именной гранттар беру. Мен мысалға сол оқу орнына. Бұны мысалға 10 ветеринар, 10 зоотехник, 10 агроном, 10 сөйтіп орынды бөліп берсе, ол жерге мен ойлар едім, осы біздің ер балдар қабылданып, соны жан жағына ақыл негізде басқа да тағда қалыптастырып, полноценный оқу процесін жүргізуге, сапалы мамандар даярлауға мүмкіншіліктер туады. Себебі деген бәленбай жылдар бойы қалыптасқан материалдық, техникалық оқу, профессорлық құрамдарды пайдалану тиімді жүріп жатқан жоқ. Міне, сондықтан осы мәселелерге де көңіл аудару керек. Серікбай Ыдырысұлы, енді мынау тікелей эфирдегі уақытымыз шектеулі болғандықтан мынау сұхбатымызды қорытындылай келе, осы аграрлық ғылымды дамытудың өзектілігі турасында бір өзіңіздің түйінді ойыңызды естісек. Жалпы әлемнің тәжірибесі көрсеткендей, ғылымға бөлінген қаржы қайтарымы өлшеусіз. Сондықтан қайтпауы мүмкін. Бүгінгі күннің мәселесімен біз ойбай ақша жоқ деп бөліп қоймау керек емес. Тұрақтылық, мамандардың бұлай жалғастығы болу үшін ұзақ түрде осы ғылымға еркіндік беріп, ақшаны мол салса, бұның қайтарылымы да күшті болады. Сосын біздің 30 елге қосылу мүмкіншілігіміз де жоғарылайды. Сосын әлемдегі жаңа айта беретін бәсекелестік, бәсекеге қабілетті экономиканы құрудың тікелей жолы осы ғылым мен білімді өте жоғары деңгейде сосын мемлекеттік тұрғыдан мықты қолдаулар болу керек. Қазіргі таңда енді бизнесті де қосу керек деп жатыр. Да, ол да өте дұрыс, әлемдік тәжірибе солай көрсеткен, бірақ оған бір жылда, екі жылда жету мүмкін емес. Бизнестің өзі ертең, қазірде де элементтері бар барлық, бірақ дегенмен әлі ертерек. Негізгі жүк мемлекеттің мойнында болып, біздің кадрларды да, ғылымды да, білімді де қолдау
дұрыс болар еді деп, оның сосын қайтарымы да мол болады деп ойлаймын. Серікбай Мырза, бағдарлама төрінен табылып, мазмұнды сұхбат құрғаныңызға алғыс айтамыз. Жұмыстарыңызға береке табыс тілейміз, аман сау болыңыз. Сіздерге де рахмет. Осындай өте мағыналы, мәнді сұрақтар қойып, ойды ашуға ықпал жасағандар. Жаңа күнде жақын жаңалықпен қайта қауышқанша аман сау болыңыз. Арнаның тікелей эфирінде ақпаратты танымдық жаңа күн бағдарламасы. Ғалымдардың айтуынша, алма жемісі қыз келіншектердің жас көруіне септігін тигізеді екен. Мәселен, күн сайын алма жеген адамның ағзасы жасарып, қартаю процесі ақырын жүреді. Алма көптеген микроэлементтерге бай болғандықтан, алма жемісіне жасалатын сірке суының да пайдасы орасан толығырақ келесі бейне ақпаратта. Алма сірке суын қияр тұздауда, теріні тазарту мен шашты жылтыратуда пайдаланатынын білетін бедіңіз. Алма сірке суын басқа қандай жағдайда қолдануға болады. Дүкендерде жиі сатылатын сірке қышқылын емес, табиғи сірке суын таңдап алыңыз. Оны қаптамасында тұрған пайызынан білуге болады, ол 4-5 пайыздан жоғары болмауы қажет. Егер алма сіркесі табиғи болмаса, жақсы нәтиже бермейді. Алма сіркесі калий, натрий, фосфор, мыс, темір, фтор, пектин элементтеріне және А, Б1, Б2, Б6, С, Е, П дәрумендермен қоса басқа да пайдалы микроэлементтерге бай. Өнім соншалықты бағалы элементтерге бай болғандықтан алма сіркесуін біраз іске пайдаға жарата аламыз. Біздің
сұлулығымызға алма сіркесуі қалай әсер етеді? Біздің бірінші қадамымыз таза мақтаны, матаны болмаса, бір бөлігін сірке суына батырып, бір бөлігін сірке суына батырамыз. Ал екінші бөлігін қарапайым таза суға малаймыз. Және де осы дайындалған мақтамен бетті тоник ретінде сүртеміз. Бұл беттегі түрлі кірлерді, түрлі зақымдарды көшеге шығып келгеннен кейінгі бетте қалатын қалдықтарды бірден алып кетеді. Бұл таптырмас мүмкіндік. Және де біздің екінші қадамымыз ол шашты шаю. Шашты қалай шаямыз? Біріншіден бірде бір қатынаста бір стакан кәдімгі қарапайым су. Бір стакан кәдімгі қарапайым су. Және де бір стакан сірке суын. Сірке суын осы суға араластырамыз. Осы сумен шашыңызды бір аптада бір рет шайып тұрсаңыз, шашыңыз жылтыр болып шығады. Ендігі кезекте алма сірке суы біздің денсаулығымызға қалай әсер етеді? Алма сірке суын сумен араластырып ішу. Ең алдымен сірке суын бір шай қасыққа құямыз. Бір шай қасыққа құйдық, және де осыны сумен араластырамыз. Сумен араластырып ішеміз. Бұл денсаулығымызға қалай әсер етеді? Бұл артық салмақтан құтылуға, бауырды тазалауға, және де қыжылдан құтылуға таптырмас ем. Бұл сірке суы үй тазалауда қандай көмегін тигізе алады? Біріншіден, жарты стакан сірке суын ыдысқа құямыз. Және де бір стакан таза суды да осы ыдысқа құямыз. Екеуі араласқан сумен түрлі, мысалы, газдегі қатып қалған майларды, газ бетіндегі түрлі қатып қалған майларды, қыртыстарды сүртуге, және де ас үй жабдықтарындағы мынандай сөрелердің беттерін түрлі дақтарды кетіреді. Және де тағы бір көмекші бола алатын нәрсесі, бұл судың жағымсыз иістерден арылуға қатты көмектеседі. Ол жағымсыз иістер бізде көбінесе шығатыны тоңазытқыштың ішінен шығады, және де қоқыс салатын жәшігіміздің ішінен шығады. Солай емес пе? Сол тоңазытқышты, жәшікті осы сумен жуып сүртіп тұрсаңыз, иіс мүлдем шықпайтын болады. Және де құрметті көрермендер, бұл алма сірке суы қорада өсетін жазғы, көктемгі мезгілдерде өсіп шығатын арам шөптерден құтылуға таптырмас көмекші бола алады. Ол үшін бізге бір стакан 1:8 қатынаста, яғни бір стакан алма сірке суы мен 8 стакан қарапайым су екеуін араластырып, су шашатын ыдысқа құйып, арам шөптерін бетіне сеуіп шығасыз. Ол менде қазір дайын тұр. Осылай сүйіп шығасыз, және де бұл сол жаз көктем мезгілдерінде таптырмас арам шөптерден құтылуға болады. Осындай алма сірке суының пайдалы тұстары өте көп, сіз де пайдаланып нәтижеге қол жеткізіңіз. Адамның басына қонған бақыттың тұрақты болуы жақсы мінез құлыққа байланысты. Мінез бен ақыл жарасса, адамгершілік ұтады. Бұл әйгілі ойшыл Әбу Насыр әл-Фарабидің қанатты сөзі. Иә, ұлылар сөзін оқи қалсаң, қорғасындай салмақты ойларды көріп, кен қазғандай қопара оқи бергің келеді. Осы орайда назарларыңызға мазмұны терең, ойға бай ұлылар сөзін ұсынамыз. Сөз қасиеті көркемдігінде, ой қасиеті шындығында. Тумай жатып толдым деме, толмай жатып болдым деме. Балалықтың қанына ойын азық. Досыңды 3 күн сынама, 3 жыл сына. Әділ сөз ашшы көрінер. Тіл байлығы, тіл тазалығы ұлт қасиетінің, салт санасының негізгі өнегесі нағыз белгісі. Жаман туған бар болса, жақсы жолдасы зар болса, жазаны сонда көрерсің. Шын беріле қызықтаған нәрсе ғана адамның жүрегінен орын алады.
Қадірменді көрермен, біз бағдарламамызды осы жерден түйіндейміз. Егер біздің бағдарламамызды тікелей эфирде тамашалай алмасаңыздар, www.qizilorda.tv.kz ресми сайтымыздан қайта көрулеріңізге мүмкіндіктеріңіз бар. Сондай-ақ, онлайн режимде де телеарнамыздың әрбір хабарлары мен жаңалықтарын тамашалауға болады. Біз сіздермен ертеңгіден қоштасамыз. Жарқын күнде жағымды жаңалықтармен қайта қауышқанша, аман сау болыңыздар. Қайрат. Иә. Қалдырың. Бастаймыз. Бастаймыз. Shut up!